Петропавлда теңіз жиһангездері атты көрме ашылды. Онда жергілікті шеберлердің қолынан шыққан 20-ға жуық кеме үлгілер қойылған. Он саусағынан бал таңбаған авторлар өз туындыларын ағаштан, шыны, пластиктен және темір бөлшектерінен жасапты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Юрий Романов өзінің алғашқы қайығын мектепте 5-ші сыныпта оқып жүргенде қағаздан жасапты. Кейін өнер иесі шыны пластикте мынадай тамаша туындыларды құрастыруды үйренген. Көрмедегі автордың Бородина, Аскальд туындылары сонау 17-ші ғасырдағы соғыс кемелердің айна қатесіз көшірмесі болып табылады. Алайда олардан бұл қолөнер бұйымдары 200 есеге кішкентай. Надо знать механику. Кемелерді дұрыс құрастырған жөн. Егер де жұмыстың бір жерінде қате кетсе, туынды сапасы жағынан нашар болып шығады. Мен өзім бір жұмысқа 2-3 жылға дейін уақыт жіберемін. Өзімнің сүйікті ісімнен ешқашан ерінген емеспін. Болашақта тағы тамаша еңбектер жасаймын. Ал мына бұрышта Юрий Романовтың радио арқылы басқарылатын еңбектері қойылған. Бір қызығы, бұл туындыларды оталдырып суға жіберсе, олар 500 метрге дейін жүзе алады екен. Қарапайым пластиктен жасалған кемелер мен автор әуесқой шеберлердің арасында өтетін түрлі жарыстарға қатысуды әдетке айналдырған. Көрмеге қас қатар қойылған кеме көшірмелерін тамашалай келе, олардың бір асқан шеберлікпен жасалғандығына көз жеткізуге болады. Мәселен, мына туындының құрылысы кез келген адамның назарын өзіне аудартады. Қолөнер жұмысын жасағанда автор ағашты да, темір бөлшектерін және пластинаны да пайдаланған екен. Көрмедегі кемелер барлық адамдар үшін қызық. Әсіресе бұл қолөнер бұйымдары кішкентай балғындарға ұнауда. Маған осы кемелер өте ұнады. Олар суда жүзе алады деп ойлаймын. Оларды адамдар әдемі істеген екен. Мне понравилась эта выставка. Маған көрмедегі кемелер қатты ұнады. Олар өте әдемі жасалған. Петропавлда теңіз жиһангездері атты көрме жаз айы бойы жұмыс істейді. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.